Ұмытылып қалатын тарихи даталар болады. Бүгін 22 маусым, 2-ші дүниежүзілік соғыс басталған күн. Қаралы еске алу күні болатын. Бүгінде ешкім есіне алмайды. Маңыздысы сол соғыстағы жеңіс. Өткен тарих бейбіт күннің бағасын арттырумен құнды. Амандықтарыңызды тілеймін. Аптаның басты жаңалықтарын шоламыз. Студияда Гүлжанат Мақұлжанова. Алдымен топтама тоғытері. Текелінің дамуын саралады. Жетісу облысының әкімі қала тұрғындарымен кездесті. Қазақстан халық ассамблеясы татулық тірегі. Алматы облысының әкімі қоғамдық институттың өңірлік сессиясына қатысты. Көп бірлікте көп жылғы проблема шешілетін сыңайлы. Ауылдық округте ауыз су жүйесі жаңартылып жатыр. Прокурорлық қадағалау нәтижесі. Сарқанда инвестордың проблемасы шешілді. 23 маусым Қазақстан полициясы күні сала озықтары марапатталды. 33 жыл құжатсыз жүрген қария, бейімде орталығы қаңғып қалған азаматқа қамқорлық көрсетті. Жетісуға жерсіндірді. Қапалда шығыстың кермаралы көбейіп жатыр. Биылдан бастап президент жарлығына сәйкес облыс әкімдерінің есептік кездесулері әр аудан қалада бір мәрте ғана өткізіледі. Аптада Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев жоспарға сәйкес Текелі қаласы тұрғындарымен кездесті. Облыс беталысын таныстырды. Қала дамуының оң жетістіктерін олқы тұстарды таразылады. Қуантар тұсы жыл басынан 1,77 миллиард теңге инвестиция тартылыпты. Десе де әкімдігі әлі де күш шығаруы тиіс, проблемаларда жетіп артылады. Текелі өнеркәсіпті қала, ірілі ұсақты 50-ге жуық кәсіп орын тіркелген. Негізгілері Текелі энерго кешені, Көксу, Таукен компаниясы, Суфле, Қазақстан уыт зауыты мен Таукен өңдеу кешені. Сала бойынша жалпы 11,7 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Аталған кәсіп орындардың үлесі 70%. Десе де өнеркәсіп саласына түйткіл тұстары бар. Аймақ әкімі кемшіл тұстарды тізіп шықты. Суфле Қазақстан уыт зауыты биылғы жылдың 5 айында былтырғы көрсеткіштерін 15-20% төмендетті. Оның себептері бар объективті. Текелі Таукен өңдеу кешені былтыр май айында іске қосамыз дегенбіз. Түрлі себептерге байланысты қосылмай отыр. Шикізат болмады дедік, шығарылатын өнімнің бағасы төмендедік, кәсіпорын басшылығы сату жолдарын іздеу және шартқа отыру бойынша жаңа жұмыстар іздеді. Сонымен бір жылдан астам уақыт уәде беріп келеді. Енді біз былай жасаймыз. Не бұл завод жұмыс істейді? Жұмыс істемесе орнына басқа инвестор табамыз. Бүгінде тоқтап тұрған Greenstone кәсіпорны да тікелей қалпына келтірілетін темірдің өндірісін тоқтатты. Өнімі техникалық сипаттамаларға сай емес. Қазір технологиялық процесті жетілдіріп жатыр. Осы мақсатта жаңадан іске қосылатын ферроқорытпа өндіретін, текмет және арматура өндіретін Steelers кәсіпорындарымен бірігіп консорциум құрды. Аясында Steelers арматура шығару және өнеркәсіптік алаңға қызмет көрсету бойынша металлопрокат зауытын 2025 жылы іске қосуды межелеп. Бірақ әзірге сөздері істерімен жанаспай жатыр. Әкім тағы бір мүмкіндік беретінін ескертті. Болмаса басқа шешім қабылдауға мәжбүр. Облыстық және қалалық әкімдіктер тиісті шаралар қабылдап, жобаны іске асыру үшін мемлекеттік меншіктен 4,05 гектар жер учаскесін берді. Зауыттың іске қосылуы тоқтап тұрған өндірістерге мультипликативті әсерін тигізбек. Яғни Greenstone кәсіпорны темір брикеттерін текмет кәсіпорны, ферроқорытпаны Steelers кәсіпорнының қажеттіктері үшін өндіріп, нәтижесінде Steelers кәсіпорны металл сынықтары мен ферроқорытпаларды қоса отырып, тікелей қалпына келтіретін темірді сапалы болатты балқытуды, сондай-ақ арматураны прокаттауды жүзеге асыратын болады. Әзірге бұл уәде. Аймақ басшысы қала әкіміне кәсіпкерлік және индустриялық инновациялық даму басқармасына тоқтап тұрған кәсіпорындарды іске қосуға тапсырма берді. Сондай-ақ жұмыс істеп тұрған өндіріс қуаттарын толық пайдалану жолымен өнеркәсіп өндірісінің көлемін ұлғайту жөнінде қажетті шаралар қабылдауды да тапсырды.
Текелі қаласында қалықты тұрғын үймен қамтамасыз ету мақсатында тұрақты шаралар қабылдануда. Баспана кезегінде 1023 азамат тұр. Оның жартысына жуығы әлеуметтік осал топтағылар. Биыл жоспарға сәйкес 10 мың шаршы метрден асатын тұрғын үй қолданысқа беріледі. Оның 6-8 мың шаршы метрі, яки 80 пәтер бюджет есебінен. Қора көшесіндегі әлеуметтік осал топтағы азаматтарға арналған 40 пәтерлі тұрғын үй де дайын. 28 маусымда пайдалануға беріледі. Бұдан басқа әлеуметтік осал топтарын тұрғын үйлермен қамтамасыз ету мақсатында биыл тұрғын үй сатып алған 962 почти миллиард беріп отырмыз Самұрық қазына. Текелі қаласының әкімдері Элит Стори Эйди, Темір Стори Алатау 52 жеке тұрғын үй салу бойынша меморандумға қол қойылған. Аяқталу мерзімі биыл жылдың соңында. Солай ғой. Қала әкіміне құрылыс басқармасымен бірлесіп жыл соңына дейін жоспарланған 60 жеке тұрғын үй салуды тапсырамын. Орындалады ғой биыл, Алмас? Орындалады. Нәтижесінде жыл соңына дейін 140 үй беріліп, тұрғын үй көзегі 14% төмендейді. 1023-тен 883-ке дейін. Когда-нибудь было у тебя такое? Нет. Келесі жылы да осы темпіңді түсірме. Текеліде өзекті мәселелердің бірі апатты үйлер. Қала бойынша тұруға жарамсыз 141 пәтерлі 15 үй бар. Тозығы жеткен үйлердің тұрғындарын қоныстандыру үшін өткен жылы 620-да 4 миллион теңгеге 93 пәтер алынған. Ал биыл бұл тізімге тағы 11 пәтер қосылды. Қараша айына дейін 37 пәтер алу жоспарда. Текеліктердің ауызсу сапасы да қиындап келді. Орталықтандырылған құбырдан келетін су ішуге жарамсыз. Тұрғындардың айтуынша, көктем жаз айларында лай су ағады. Өйткені тіршілік нәрі халыққа қора, шажа өзендерінен алынып, тазартылып беріліп келген. Былтыр бірнеше ұңғыма бұрғыланып, 2 мұнара салынған. Алайда мұнымен таза ауыз су мәселесі шешілмеді. Өйткені жер асты суы осыдан 46 жыл бұрын салынған сүзгі стансасы арқылы өтеді. Октябрьге дейін бәрін бітіреміз. Шажа мен қорадан болмайды, ана жердің астындағы судан шығарамыз, 50-50 суды қосамыз, судың құрамы 80-90% дұрысталады. Кір су ішпейсіздер. Это я вам обещаю. Газды бітіреміз. Бейбіт Исабаев жыл соңына дейін апаттық үйлер, су... Мемлекеттік тіл деңгейін көтерудің маңыздылығы, гуманитарлық көмек және этносаясат. Аптада Алматы облысының әкімі Марат Сұлтанғазиев Қазақстан халқы ассамблеясының 29-шы өңірлік сессиясын өткізді. Басқосуда президент саясаты, мемлекеттік мақсат мүдделер, ел дамуына ассамблея қосар үлес тақырыптары арқау болды. Жалпы Қазақстан халқы ассамблеясы бейбіт тату тірліктің рухани келісімнің іргетасы, саяси институт. Қазақ қасиетті қара шаңырақ иесі, өзге этностар сол шаңырақтың уықтары іспетті. Отанымыз ортақ, мақсатымыз ортақ, тілегіміз бір. Ол Қазақстанның бейбіт дамуы деп тарасты жиналғандар. Алматы облысы Қазақстан халқы ассамблеясының 29-шы сессиясы өңір басшысы Марат Сұлтанғазиевтің төрағалығымен өтті. Кездесу барысында ассамблея қызметінің қорытындысы шығарылып, алдағы міндеттер айқындалды. Сессия жұмысына Қазақстан халқы ассамблеясы мүшелері, қоғамдық ұйым жетекшілері, сондай-ақ мәслихат депутаттары мен басқарма басшылары әрі аудан әкімдері қатысты. Сессияда президент ең алдымен ассамблея жұмысының ең гуманитарлық идеологиялық бағытпен үйлестіру қажеттігіне тоқталып, ұйымның мемлекеттік органдармен қарым қатынастарын жақсарта түсу керек деп айтып өтті. Ассамблеяны әлеуметтік тұтастық пен отаншылдық дәріптейтін институт ретінде нығайту міндеттерін діттеген болады. Алматы облысы ішкі саясат басқармасы басшысы жыл басынан бері әр түрлі этнос өкілдері арасында 25 келіспеушілік анықталғанын тілге тиек етті. Олардың дені тұрмыстық деңгейдегі даудамайлар, десе де ұлтаралық араздық тудыратын ауқымды мәселелерге жол берілмеген. Бүгінде өзге де этномәдени ұйымдардың жұмыстарын бір жүйеге түсіру шаралары жүргізілді. Этномәдени бірлестіктермен тығыз байланыс орнату маңызды міндет екендігі ескерілді. Облыс аумағындағы этносаралық тәуекелділігі жоғары шиеленіс ошақтары картасы әзірленіп, тиісті шаралар қабылдау үшін жауапты мемлекеттік органдарға жолданды. Бұл бағыттағы жұмыс бақылауда. Жалпы өңірдің этносаралық жағдайы тұрақты.
этносалық саладағы тұрақсыздануына алғышарттар жоқ. Басқосуда Әлі аудандық мәслихатының төрағасы Роза Әбілова этносаралық қатынастар шеңберінде атқарылатын міндеттер туралы егжей-тегжейлі баяндама жасады. Ол сөзінде Қазақстан халқы ассамблеясының жұмысына тың серпін қажет екенін атап өтті. Есть два предложения. Первое предложение. Менің екі ұсынысым бар. Бірінші ұсыныс, әрине бәріміз ерікті түрде жұмыс істейтініміз. Жүйелі жұмыста нәтиже болар анық. Сондықтан атаулы гранттардан бөлінетін мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарға мүмкіндіктерді көбірек қарастыруларыңызды сұраймыз. Екінші ұсыныс, сол жұмысты институттандыру. Кадрлар бәрін шешетінін жақсы білеміз. Сондықтан белсенді орта құру бойынша да жұмыс істеуіміз керек. Разные жизненные ситуации. Біз тараптан сіздің бұл ұсынысыңызға көмектесуге және әртүрлі жағдайларды шешуге ақсақалдар атсалысады. Бірақ сізге жастар арасында көшбасшылар қажет. Сондықтан әсіресе жастарды жақсы ұйымдастырып жұмыс істеңіздер. Бұған қоса Қазақстан халқы ассамблеясының жастар қанатының төрағасы Вера Плетнева жастардың өңірдегі этномәдени орталықтар жұмысына қосқан үлкен үлесін атап өтті. Ол сондай-ақ қатысушылардың назарын мемлекеттік тілді меңгерудің маңыздылығына аударды. Қазақстанда тұратын, Қазақстанды отаным деп қабылдайтын, өзін Қазақстанның патриоты деп есептейтін әрбір азаматтың тілі. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев Қазақстан қазақтың тілі, қазақтың жаны демекші, тіл адамзат баласының рухани күш-қуаты. Елдігіміздің тірегі де тілегі. Сол себепті де оны қазақ халқына ғана емес, елімізде мекендейтін өзге этнос өкілдері де құрметтеп үйренуі қажет деп санаймын. Естеріңізге сала кетейік, мемлекет басшысы Қазақстан халқы ассамблеясының 33-ші сессиясында болашақта қазақ тілі этносаралық қарым-қатынас тіліне айналатынын атап өткен, әрі ол үшін үкімет бар жағдай жасайтынын атаған. Айта кетейік, облысымызда мемлекеттік тілді оқытудың арнайы орталықтары құрылды. Аталған орталықта ынтасы бар әрбір азамат тегін білім ала алады. У нас в Ильинском районе. Бізде 2 жыл болды. Іле ауданында мемлекеттік тілді оқытатын кабинетіміз бар. Одан 2 мәрте өтуге мүмкіндік бар. Мұнда жастарымызға мемлекеттік тілді сауатты рухпен үйрететін мұғалімдер шақырылған. Біз мұны болашағымыз үшін жалғастырамыз. Бұл мемлекеттік тіл. Осыны бәрі білу керек деп ойлаймын. Сессия соңында Марат Сұлтанғазиев президент алға қойған міндеттерді ұтымды іске асыруда ассамблеяның орны ерекше екенін атап өтті. Әрі қоғамдық келісім мен ұлтаралық татулықты нығайтуға ұйымдағылардың бар күшін салуын сұрады. Құрманжан Қасымжанұлы, Гүлім Советқан, Абзал Иманәлі, Жетісу арнасы. Адалдық, кәсібейлік, құзыреттілік, ашықтық. Мемлекеттік қызметшілердің негізгі қағидаттары. Басты мақсаты азаматтардың әл-ауқатын арттыру. Ертең 23 маусым мемлекеттік қызметшілер күні. 2003 жылдың наурызында Біріккен ұлттар бас ассамблеясы жариялаған болатын. Содан бері дәстүрлі түрде аталып өтіледі. Мемлекеттік қызмет халықтың сенімін ақтау, ұлтымыздың абыройын асыру жолындағы жауапты қызмет. Бұл мерекенің басты мақсаты мемлекеттік қызметшілердің қоғамдағы мәртебесін көтеру, абыройын арттыру. Мемлекеттік қызметкерлердің кәсіби мерекесі 2013 жылдан бері аталып өтіп келеді. Салтанатты шарада сөз алған облыс әкімі Марат Сұлтанғазиев мемлекеттік қызметтің мәртебесі мен міндеттерін әрі ел алдындағы зіл батпан жауапкершілігін атап өтті. Дәл осы саланы таңдап елге елеулі еңбек етіп жүрген азаматтарға алғысын білдірді. Жиынға қатысушыларды құттықтады. Президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мемлекеттік қызмет өз еліне және халқына қызмет ету. Бұл ерекше кәсіп деп атап өткен. Сонымен қатар, мемлекет басшысы осы жолға түсуге шешім қабылдаған мемлекеттік басқарушыларға ерекше талаптар қойылатын, олардан ерекше сұрау бар екенін де айтты. Қадірлі қауым, баршаңызды кәсіби мерекелеріңізбен мемлекеттік қызметшілер күнімен шын жүректен құттықтаймын. Еңбек жолын қоғамға қызмет етуге, мемлекеттік саясатты жүзеге асыруға арнаған елімізде 90 мыңнан аса мемлекеттік қызметкер бар. Оның 4 мыңнан астам азаматы өңір дамуына үлес қосып жүр. Тең жартысы нәзік жандылар. Уақыт өткен сайын оларға қойылатын талап та күшеюде. Алқалы жиында алдағы өзгерістердің бір парасын мемлекеттік қызмет істер агенттігінің өңірдегі басшысы тарқата жеткізді. Агенттік е-қызмет платформасын пайдалана отырып, мемлекеттік қызметке іріктеу процесін реформалау бойынша жұмыс жүргізілуде.
Осыған орай 2025 жылдан бастап Алматы облысының жергілікті атқарушы органдары толығымен е-қызмет платформасы арқылы конкурстық процестерін онлайн түрде өткізетін болады. Ағымдағы жылдың шілде айынан бастап функционалдық блоктан С блогы жойылады және тек А, Б функционалдық блоктары сақталатын болады. Бұл күні үш адам Қазақстан Республикасы мемлекеттік қызмет істері агенттігінің үздік мемлекеттік қызметшісі атанды. Әрі 20 шақты қызметкер Алматы облысы әкімі мен департаменттің құрмет грамотасына ие болды. Мен облыс әкімі аппаратында ұзақ жылдар бері жұмыс істеп келе жатырмын. Енді бүгінгі мерекемен барлық мемлекеттік қызметшілерді құттықтай отырып, мемлекеттік қызмет істері агенттігінің үздік мемлекеттік қызметші төсбелгісімен марапатталып отырғаны өте қуаныштымын. Осы 20 жылдық тәжірибеме сүйене отырып, мен барлық мемлекеттік қызметшілерге мемлекеттік қызмет лауазымдарын адал атқарып, төзімділік танытып, бар салада алда жүрулеріне тілектеспін. Сонымен қатар мемлекеттік қызмет табалдырған жаңаттаған азаматтар жиналған жұрт алдында ант қабылдады. Мемлекетке адал қызмет етуге уағда берді. Мен Ораз Варужан Қанатқызы, мемлекеттік қызмет атқаруды қоғам мен мемлекет тарапынан айрықша сенім білдіру ретінде бағалап, Қазақстан халқы алдындағы биік жауапкершілігімді сезіне отырып, елдің конституциясы мен заңын сақтауға, халқыма адал да білікті қызмет етуге салтанатты түрде ант етемін. Мемлекеттік қызметкерлер мерекеге арналған мақтау мен марапаттың ар жағында ар алдындағы қызмет пен ел сенімі сынды ауыр жоқ қатар тұрғанын жақсы біледі. Салтанатты шара соңы шағын концерттік бағдарламамен ұласты. Құрманжан Қасымжанұлы, Бекжан Кенжебай, Жетісу арнасы. Сен қозғалды. Қаратал ауданында Көппірлік деген ауыл бар. Шағын, шалғай. Тұрғындары 30 жылдан бері сапалы ауыз суға жармай келеді. 2013 жылы қаржы бөлініп, су жүйесі жаңартылған еді. Бірақ тұз татыған су халықтың шөлін қандыра алмады. Ауыл адамдары соңғы 10 жылда келген кеткендерден жоғары жаққа сәлем айтумен болды. Есеп беруге барған аудан әкімдері де әне міне деп құрғақ уәдемен жалықтырды. Бұл проблеманы біздің телеарна тілшілері де сан көрсеткен болатын. Нәтиже шыққандай, ауыз су жүйесі жаңғыртыла бастапты. Еркебұлан Жақыбай көріп қайтты. Ауыз судың азабын тартып жүрген Көппірліктер тіршілік нәрін ауылдағы жалғыз құдықтан тасып ішуге мәжбүр. Тұрғындар тиісті мекемелерге мұңын шағып, суға қол жетпей отырғанын сан мәрте айтқан. Тіпті арнамыздың тілшілері де бірнеше рет бұл мәселені көтерген еді. Аудан әкімдіктегілер бұл проблема биыл толық шешіледі деп сендіріп отыр. Бүгінде Қызылбалық ауылдық округінде жұмыс қызу жүріп жатыр. Тозығы жеткен су құбырларын толықтай ауыстыра бастапты. Ауыз су жүйесін жаңғыртуға мемлекеттен 80 миллион теңге қаржы бөлініпті. Өңір басшысының қолдауымен биыл арнайы су құбырын жасағанға қаражаттар бөлінген. Көппірлікке тоқталатын болсақ, мұнда қазір 1000-ға жуық тұрғын бар, 176 үй бар. Енді қазір 1 км 200 метр ауылға дейін трубалар қазылып орнатылуда, жаңа өздеріңіз көргендей. Сонымен қатар колодецтің ішіндегі стакалардың бәрін ауыстырады. Енді бұйырса осы аптада су берсек деп жоспарлап отырмыз. Бұл жақта су ащы, ауыз суды тұшытатын қондырғының сүзгіштері де жаңартылыпты. Бұрынғы сүзгіштерге тез тұз түзіліп, жарамсыз болып қалатын, ай сайын ауыстырып, әлек болатын. Жаңасының сапасы анағұрлым жақсы, жарамдылық мерзімі ұзақ деп сендіріп жатыр. Жаңадан тартылып жатқан су құбырлары да 50 жыл пайдалануға жарамды. Тіпті су құрамындағы тұзға да дес бермейді дейді мамандар. По площадке резервуаров работы закончены на 100%. Біз жалпы біршама жұмыстарды аяқтадық. Қазіргі кезде құбырларды тарту жұмыстары жүргізіліп жатыр. Оның 15% аяқталды. Ал апта соңына дейін 100% барлығын бітіреміз деп жоспарлап отырмыз. Тұзды судан оңайлықпен шіри қоймайтын заманауи құбырларды қолданып жатырмыз. Толық жұмыс біткен соң бұл ауылда су проблемасы болмайды деп сенімді түрде айта аламыз. Мердігер компания ауыз су жүйесін тамыз айында тапсыруы тиіс. Бүгінде межелі жұмыстың жартысы орындалыпты. Ал тұрғындарға күтуден басқа амал жоқ. Ештен
кеш жақсы деп қуана күтіп жүр. Еркебұлан Жақыбай, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Жол азабы, көр азабы деген. Қаратал ауданындағы Байшегір ауылы тұрғындары көп жыл азабын тартып келді. Жақсылықтың лебі мұнда да барғандай. Ауылға жол төселе бастапты. Тұрғындар бір арқаланып қалды. Шалғайда жатқан ауылдағы игі өзгерістерді жолай. Тағы да сол Еркебұлан Жақыбай біле келді. Осыдан бір жыл бұрын Байшегір ауылдық округінің орталығына түсірілім топпен келген едік. Сол кезде жергілікті азаматтар елді мекенге кіреберістегі көпір сын көтермей тұрғанын айтқан. Бұл мәселені аудан әкімшілігі шешіп береміз деп уәде берген. Барлық жұмыс кәсіпкерлердің демеушілігімен жасалыпты. Ауылдық округінің әкімі халық көтерген мәселеге бейжай қарамай, көпір салуды қолға алған мердігерге ел атынан алғыс айтты. Мемлекеттік бюджет емес, бұл жерде демеушілердің тарапынан салынды. Енді ол кісілерге де алғысымыз шексіз. Ауылдағы кіреберістегі көпір біз демеушілер есебімен салып берді. Мердігер компания. Ол бір аптаның ішінде бізге көпірді салып, үстіне асфальт жабындысын 150 метрге жауып берді. Қапасы өте жоғары. Бұдан өзге ауылдың ішкі жолдары да күрделі жөндеуден өтті. Мәселен, Дөңши ауылындағы Ілияс Есенберлин көшесіне кіреберіс 800 метр жол ұзақ жылдан бері тұрғындар үшін қолайсыздық тудырған. Биылғы жылы 11 миллион теңге қаражатқа Қали Сабира серіктестігі жолға жөндеу жұмыстарын жүргізіп қиыршық тас төседі. Сонымен қатар Байшегір ауылындағы Жансүгіров көшесіне жаңадан асфальт төселді. Халық бұндай асфальт көрген жоқ бұл ауылда. Өте жақсы. Қай көшенің асфальттары кішкене нашарлау болып қалды. Ортаңғы көшенікі алдыңғы жылы кішкене салған, бір екі жылдай тұрып қалды. Облыстық маңызы бар Үштөбе Алмалы бағытындағы автокөлік жолының 90 шақырымына да күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Келісім шарт бойынша жыл соңына дейін аяқтау керек. Сондықтан жолдың сапалы жасалауын әр мерзімде орындалуын жергілікті билік тікелей бақылауға алған. Еркебұлан Жақыбай, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы, Қаратал ауданынан. Прокурорлық қадағалау әділетті Қазақстан құрудағы пәрменді құралдың бірі. Президенттің өзі бизнеске қатысты әкімшілік кедергілерді жоюға, кәсіпкерлікті дамыту үшін қолайлы орта қалыптастыруға ерекше мән беріп отыр. Жетісу облысында мемлекет басшысының бұл талабы тиянақты орындалып жатыр. Бизнес бастамаларды, адал кәсіпкерлікті қолдау прокуратураның басымды міндеті. Тексархан ауданында ғана жыл басынан 173 кәсіпкердің құқығы қорғалыпты. Былтыр 6 айда бұл көрсеткіш 72 болатын. Прокурорлық қадағалау жыл санап күшейіп келеді. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша прокурорлық қадағалау кәсіпкерлердің, оның ішінде инвесторлардың мәселелерін тиімді шешуге бағытталған. Ауданымыздың аумағында Аманат А компаниясы Лепсі өзенінің бойында жыл бойы жұмыс жасайтын демалыс аймағын салып жатқан еді. Бірақ Черкасск ауылдық округіне табысталған жері қысқа мерзімге берілгендіктен пайдалану мерзімі өтіп кетіп, ұзарта алмай жүріпті. Аудан прокуратурасының қадағалау актісінің негізінде жер телімінің пайдалану мерзімі ұзартылып, инвестордың құқықтары толығымен қорғалды. Ол жерде мен бір пайда табамын деп отырған жоқпын бұл жерден. Кісілер бұл жерде аз ғой дегенмен. Бірақ осы жақта менің туыстарым бар, жерлестерім көп, солардың балалары ана тау шаңғысын үйренсін деп өзім жақсы көремін тау шаңғысын. Шымбұлақта ылғида шаң теуіп жүрем қыста. Лепсінің бір сағасынан жыл бойы жұмыс жасайтын демалыс нысанын ашамын деп барын салып жүрген Мәмбетәлі Атешев. Сарханның тумасы Теректі өзенінің бойында өсіпті. Тамаша табиғатына ынтық. Алматыдан жаз қыс келіп тынығып тұрады. Өзгелерде келсе көрсе деген ниеті маза бермепті. Ішкі туризмді дамытуға үлес қосқысы бар. Идеясын іске асыруға 2017 жылы кірісіпті. Құжат жинап араға бір жыл салып жерге де қолы жетеді. Бірден іске кірісіп жобаға 137 миллион теңгесін құяды. Европадан қондырғылар әкеледі, шаңғы трассасын орнатады, тюбинг сырғанау жолын жасайды. Қысқы қызықтарын біраз адам тамашалап та үлгереді, бірақ көп ұзамай жобасын орта жолда тоқтатуға мәжбір болады. Мен госакт алғанда маған 23 жылға шейін беріп жіберді. Мен соны байқамай қалдым да, уақыт өтіп кетіп, екі жылдай мен тұрып қалдым. Өйткені жердің мәселесін шеше алмай ары бері жүгіріп жүргенде енді
Алла былай дед, сосын мен прокуратураға жүгіндім бар. Көмектесіңіздер сіздер, мен кәсіп көредім осында. Тем более, ұшырғы кәрмен 137 миллион ақша құйдым. Айтып едім, солар көмектесіп. Акиматқа шығып, ақырқа қайтадан қаулы алдым, қазір Құдайға шүкір, енді биыл бастасам, 1-2 жылдың ішінде бәрін толық бітіріп шығам деген ойым бар. Аудандық прокуратура араласысымен кәсіпкердің аяғын тұсаған проблемалар тез шешімін тапты. Қазір ол жобасының екінші кезеңін жүзеге асыруға дайын. Есеп қисабынша теректідегі тынығу кешенін ашу үшін әлі 150 миллион теңге қаржы құюы керек. Қажетті техниканы тасып жатыр. Аянып қалмаймын дейді қарт кәсіпкер. Артында ақша емес, жерлестеріне пайдасы тиетін нысан қалдырғысы бар. Онда 20 метрлік бассейн болады. Оның қасында коттеджінен городок бұйт кішкентай. Ішінде столовый бәрі де болады ол жерде. Сосын жаңағы бір 8 орынға бір этажды қып салам, әзірше. Сонда қонағы болады бұл жерде. Сонда ана жыға көлдің үстінде бірек катамаран, сосын кейін қайық, ескекпен қайық, моторлы қайық, сондай-сондай 4-5 нысан жіберіп, кісілерді енді келіп демалу үшін жағдай жасағым келіп отыр. Теректі өзенінің бұлтысының табиғаты тұмса, лепсі гесіне жиналған су шағын көлге айналған. Соңғы жылдары жұп-жұпмен 6 аққу мекен ететін болыпты. Өзгесін айтпағанда, өз табиғатымыз тұрғанда шетелде не бар дейді Мәмбет Әлі аға. Жобасын 2 жылда еңсеруге құлқылы. Қазір нысанына ат ойластырып жүр. Гүлжанат Мақұлжанова, Ержан Дүйсен, Жетісу телеарнасы. Тынығуға дайынсыздар ма? Алакөл бабына келіп қалды. Демалыс орындары туристерді қабылдауға даяр. Ақши көктіме ауылдарында шомылу маусымына дайындық үлкен жауапкершілікпен жүргізілді. Қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Демалушыларға қызмет көрсететін су көліктері тегіс тексеріліп, арнайы тіркеуден өтті. Алакөлге биыл алғаш шомылып қайтқандардың бірі Жарқын Нұрланұлы. Бірге көрелік. Алакөл құтқару бөлімінде 15 адам еңбек етеді. Олар ұзындығы 15 шақырымдық жағажайдағы қауіпсіздікке жауап береді. Биыл айдынды көлге 2 миллионға жуық турист келеді деп жоспарланған. Құтқарушылар моторлы 4 қайықпен күні бойы кезекшілік атқарады. Тынығушылардың терең жаққа жүзіп кетпеуі үшін айдын көлге қалқымаларды да қойған. Бойларды да міне қойып ақша ауылына болдық. Енді мына көктім ауылына ертең бір сүгінде сол жақ ауылға барып сол жақтар қойылады. Үш ана балалар лагері бар. Оғанда біз өздерінің суға түсу кесесіне бойынша оларға да біз қараймыз. Туристік аймақтағы қоғамдық тәртіпті полицейлер қадағалайды. Оған қоса арнайы жасақ жұмылдырылады. Биыл қызметкерлер саны 2 есеге көбейтіліп отыр. Жетісу облысында 546 шағын өлшемді су көліктері тіркелген. Сала мамандарының айтуынша, олардың саны жылдан жылға көбейіп келеді. Қытайдан да, Россиядан да бәр жақтан алып жатыр, бәрі тіркеліп жатыр. Биыл енді жаз бойы қайықтар көп болатын шығар. Гидроциклдар әкеп жатыр Япониядан. Ең біріншіден тексеретіміз қайықтың тіркелген заңды түрде тіркеліп тұру керек. Бортовой номер болу керек. Бортовой номер жазылып тұру керек. Қайық айдайтын азаматтардың право на управление маломерным судном дейді. Правалар болу керек. Спас жилеттерді болу керек. Шомылу маусымда жазатайым жағдайлар жиілеп, дәрігерлердің де жұмыс жүктемесі артады. Сондықтан Ақши ауылына ауданнан қосымша медицина қызметкерлерін тарту көзделген. Өткен жылы 7 адам суға батып қайтыс болған. Сонымен қатар 50-ге жуық демалушыны төтенше жағдайлар қызметкерлер құтқарды. Биыл оларға Талдықорғаннан тағы 4 құтқарушы көмектесіп, қайғылы жағдайды болдырмауға атсалыспақ. Шығыстың маралы Жетісуға жерсінді. Берік Алдабергенов осыдан 5 жыл бұрын Алтайдың кермаралын ақсуға келген еді. Оңай болған жоқ. Ұйқысыз түндер, беймаза күндер өтті. Бүгінде еңбегі нәтиже бере бастады. Обаста 23 жұп тұяқ болса, бүгінде олардың саны 40-қа таяған. Қапал өңіріне көріп беріп, өсіп өніп жатыр. Ернұр Медет сүйсініп келді.
Шаруашылық ел басқарған бір туар тұлға Дін Мұхаммед Қонаев демалған саяжайды орналасқан. Таза ауасы, тұмса табиғаты жанға жайлылық сыйлайт. Кәсіпкер негізінен бұғының мүйізінен алынатын пант арқылы ем жүргізуді көздейді. Шипажай ашпақшы. Қазір әкімдік берген 5 гектар жерді қоршап жануарды сонда ұстауда, дегенмен дала тағысы қоршаудан секіріп таудар алып қайта келіп жүре беретін көрінеді. Тың кәсіп болғандықтан бастапқыда шығысқа барып маралды бағудың оларға қараудың қыр сырын 10 күнде үйреніпті. Десе де бұл саланың біз білмейтін тұстары көп дейді. 2019-дан бері қарай бұл бұдан да көп өсетін еді. Бұлар жаңа туған кезде баласын бөргөздің түбіне тығып асырайды екен. Біз оны алғашқы кезде білмедік, жаңа қарамай кетті екен деп барып баласын ұстап тұрғызып жүрсек, ол адамның қолының иісі сіңіп қалады екен де қайтып олар баласына қарамайды екен. Сөйтіп олар өліп қалатын да жағдайлар болып атты. Сондықтан да кішкене осы уақытқа дейінгі қазіргі уақытқан аз өскендігі де сол шығар деп ойлаймыз. Маралдың қанында адам ағзасына пайдалы 25 түрлі микроэлемент бар. Жүрек, қан айналым, буын, сүйек, иммундық жүйені жақсартуда пайдасы өте зор. Ал мүйізді қайнатып сорпасына түссе денедегі суықты алып шығады. Бірақ кәсіпкер әлі бұл бағыттағы жұмыстарды бастаған жоқ. Шаруашылықты дамыту үшін мемлекеттен субсидия берілсе дейді. Қапалы өңірі туризмге өзі сұранып тұрған аймақ. Тек медициналық орталық ашып, ойындағысын жүзеге асыру үшін қаржылай қолдау қажет. Барлығын біз өзіміз қолдан беріп тұрмыз ғой. Жем қымбат, шөп қымбат, бұл ауыл жер болғанмен қазір барлығы қаражатқа тіреліп тұр. Шындап айтқан кезде тасымал өте қиын, жол несі өте қиын, бұл жерге техниканың жүруі деген өте қиын. Субсидия мәселесі менде осы ауданға хабарласқам. Бір жаңағы маралдың басына 16 мың деді ма, сондай субсидия төленеді екен. Сол ең болмаса сондай болса да төленсе, бізге ең болмаса бір шөбін, жемін, расходын, шығынын шығарса деген ниетіміз бар. Киелең салқын ауаны жақсы көрет, бойында қан көп болғандықтан ыстық ауада маралға шыбын шіркей әуес. Ал қазір біз тұрған жер сайдың іші аздап самал жел есіп тұр. Кормим маралов, два раза в день кормим. Маралдарды күніне екі уақыт тамақтандырамыз, сондықтан олар адамнан қорықпайды. Жатырқамай, тез үйренсет. Күтіп, баптау қатты қиын емес. Марал өзі бір сұлу, кербез, мерімді жануар. Тіпті сіздің көңіл күйіңізге дейін түсінеді, еркелейді, ойнайды. Бірақ адамның жаман ниетін бірден сезеді. Және сондай мықты икемді. Ақсу өзені тасып ағып жатса да, судан оңай өтеді. Киелі жануар жетсуға толық жерсініп, саны көбейсе, мүйіздерін кесіп, қанын алуға болады. Бойына қуат, деріне шипаз деген адамдар алысқа сабылмай-ақ, Ақсу ауданында емделе алады. Ернұр Медет, Мәди Байбосынов, Жетсу арнасы, Ақсу ауданынан. Депутат дәрменді болса, мәслихат пәрменді болады. Жетсу облыстық мәслихатында 32 депутат бар. 16-сы партиялық тізіммен, тағы 16-сы бір мандаттық округтен сайланған. Әрбірі қоғамның әр саласында табысты еңбек етіп жүрген бір-бір тұлға. Бірі Қазақстан Республикасының құрметті құрылысшысы Қайрат Кереев. Депутат мандаты беделдік белгісі ғана емес, ел аманаты. Сондықтан Қайрат Кереев әр аптасын сайлаушылар талап өтініштерін тыңдаудан бастайды. Талдықорған қалалық мәслихатының 6-7 шақырылымдарының депутаты болған, сенім үдесінен шықты. 8 шақырылымда бір мандаттық округтен облыстық мәслихатқа өтті. Мұнда 5 тұрақты комиссия бар. Кәнігі құрылысшы, құрылыс және тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы саласы бойынша комиссия төрағасы. Бір жылдың ішінде 10-нан астам депутаттық сауал жіберген екен. Сол депутаттық сауалдарына бюджеттен қаржы бөлінген. Мысалы, Өтенай ауылындағы өзі сайланған округтегі ауызсу мәселесін шешуде. Және мына бергі орталық даңғылға шығу үшін Өтенай ауылынан қосымша жолдардың ашылуына, осы мәселелердің барлығына ұйытқы болып, соның шешілуіне қаржы бөлуге өзінің тарапынан үлес қосты. Сондықтан да адал еңбек етіп жүрген азаматтардың абыройлы болғаны және олардың облыстық мәслихаттың депутаты болғаны біз үшін үлкен мақтаныш. Өз ісі ілгері, табысты адам ғана елдің қамын күйттей алады. Қайрат Нұрғабылұлы Қазақстан Республикасының құрметті құрылысшысы, Нұршапағат құрылыс компаниясының басшысы, бақбеделін ырысын адал еңбекпен тапқан азамат. Жетісу Алматы облыстары бойынша 130-дан аса әлеуметтік нысанда қолының табы қалған. Салған ғимараттары сапалы. Бүгінде серіктестігінде 500-ден аса адам жұмыс жасайды. Кадрлерін сенімді команда санайды. Жас мамандарының кейбірін өз оқытып алған. Мен бала күнімнен құрылысшы болуды армандайтынмын. Алайда ОБТ
тапсырғаннан кейін жоғары оқу орнына түсе алмадым. Сосын Қайратаға Теміртау қаласында Қарағанды мемлекеттік индустриялық университетіне оқуға түсірді. Серпін бағдарламасы бойынша оқуға түстім. Қазіргі таңда Нұршапағат құрылыс фирмасында жұмыс жасаймын. Болашақта Қайратаға сияқты мықты құрылысшы болғым келеді. Әр құрылысшының қадыр тұтар нысаны болады. Қайрат Кереев жаңалықтағы саяси қуғын сүргін құрбандарына арналған музейді салған бас мердігер. Тағдыр тартуы санайды. Құрылыс барысында нәубет жылдарында айдалып, ақырында хабарсыз кеткен атасы Керейдің құжаттарын тауыпты. Жаңалықта жерленгенін анықтапты. Керей қарт бір уыс бидай үшін халыққа қырғидай тиген үкіметке қарсы шыққан үшін атылыпты. Шынымен де біз қатты толқыдық және үлкен жауапкершілікпен қарадық. Бұл жер сондай қасиетті жер болған кейін құрылысын жеңіл жүрді деп айта алмаймыз. Біз енді мал сойып осында құрбан шалып барып, бісміллә деп сондай Аллаһтың есімімен құрылысты бастадық. Бұл жер өте қасиетті жер, Алаштың барлық мықты деген сол кезде елім, халқым деген азаматтары жерленген жер. Сол себепті біз осыны құрылысты жүргізгенім үшін маған бұл бір тағдырдың сыйы тартуы деп түсінемін. Нұршапағат құрылыс компаниясы қазір бірнеше ғимаратты күрделі жөндеуден өткізіп жатыр. Бұл қатарда айналайын балалар үйінің лагері бар. Құрылыс кезінде жетім балалар жаздық каникулын қалада өткізуге мәжбүр. Осыны ескерген ол, жүздей баланы қалада қыдыртып, мейрамханада қонақ жасады. Балалар күніне орай әрбіріне сыйлық берді. Жалпы Жетісу облыстық мәслихатының депутаттық корпусы негізгі қызметінен тыс қайырлы істерді де көп жасайды. Мәселен, 2023 жылы игі мақсаттарға өз қалталарынан 35 миллион теңге шығарыпты. Биыл да су алған аймақтарға алғашқылардың бірі болып көмек жолдады. Алда мектепке жол акциясы. Биыл Қазақстан мәслихаттарына 30 жыл, кеудесіне көк белгі таққандар мерейлі датаны үлкен жетістіктермен ел алғысымен қарсы алып жатыр. Ортаға бұрыда әрбір депутаттың үлесі бар. Гүлжанат Мақұлжанова, Қайрат Қастұрғанов, Жетісу телеарнасы. 23 маусым қазақстандық полиция қызметкерлерінің төл мерекесі. Бұл күн қоғам тыныштығы үшін түн ұйқысын төрт білген азаматтарға алғыс айтатын күн. Бұл күн сондай-ақ ел қауіпсіздігі үшін өз өмірлерін құрбан еткендерге тағзым етер күн. Қысқасы, екі түрлі сезім астаса келе, жауапты да қауіпті қызметті жүргендерге деген шексіз құрметке ұласады. Биыл отандық ішкі істер органдарының құрылғанына 32 жыл толды. Кәсіби мереке қарсаңында Талдықорғанда салтанатты шара өтті. Оған облыс әкімінің орынбасары Әлібек Жақанбаев қатысты. Алдымен жиылғандар қызмет жолында ерлікпен қаза тапқан әріптестеріне арналған ескерткішке гүл шоқтарын қойып тағзым етті. Жұмыс барысында қайтыс болған 49 азаматты бір минут үнсіздікпен еске алды. Құрметті ардагерлер, полиция қызметкерлері, бүгінгі 23 маусым төл мерекелеріңізбен құттықтаймын. Сіздер білесіздер, полиция жұмысы оңай емес. Полиция қызметкерлері өрт сөндіруде де, қоғамды қамтамасыз еткенде де, су апаты орын алған кезде де, және де аэропортта да, теміржол вокзалдарында да, күзет қызметі бәрі осы полиция саласына жатады. Сондай-ақ бүгінгі жиында қызмет бабында жоғары көрсеткіштерге қол жеткізген бір қатар азаматтар марапатталды. 20-ға тарта маманға Ішкі істер министрлігінің құрмет грамотасы, алғыс хаты мен төсбелгісі және мерзімінен бұрын шені табысталды. Марапатын алып мерейі тасығандардың қатарында Нұржан Нұраханов та бар. Оның бұл салада жүргеніне 10 жылға жуық уақыт болған. Бүгінгі марапат Қазақстан полиция күніне Ішкі істер министрлігінің атынан қорғау тәртібі қамтамасыз ету үшін медальмен марапатталдым. Бұл мен алған ең жоғарғы медаль болып саналады. Алдағы уақытта қызметімді осы адал атқарып, осыдан да жоғарғы дәрежелі медальдарға ие болсам. Және де еліміздің, мемлекетіміздің тыныштығын қамтамасыз ету мақсатында. Жалпы Жетісу облысында 2000-ға жуық полиция қызметкері бар. Олар күн түн демей ел үшін еңбек етеді. Өз өмірінен өзгенің өмірін жоғары қояды. Жарқын мысал, жыл басында Талдықорған қалалық ішкі істер басқармасының инспекторлары Диас Омаров пен Данияр Базарбаев патрульдік қызмет кезінде өрт басталған үйден тұрғындарды эвакуациялауды ұйымдастырған. Қос азамат көрсеткен ерліктері үшін президент жарлығымен 2-ші дәрежелі айбын орденімен марапатталған болатын.
Еске салсақ, 2007 жылы 23 маусым Қазақстан полициясы күні деп бекітілді. Содан бері бұл айтулы дата кең көлемде тойланып келеді. Тәулік талғамай қызмет ететін полиция қызметкерлерінің қоғамда алар орны ерекше, себебі олар бар жерде тәртіп бар. Ернұр Медет, Надир Хамзин, Жетсу арнасы, Талдықорған. 40 жылдай құжатсыз жүрген қария. Жұманазар Атажанов Қарақалпақстанның тумасы. Тағдыр тауқыметімен Қазақстанға жұмыс іздеп келіп, қаңғып қалыпты. Қауқары қашқанша анда-мында жүріп, нәпақасын тауыпты. Қартайған соң қайда барсын? Тентіреп жүргенінде Талдықорғандағы әлеуметтік бейімдеу орталығына тап болыпты. Орталық мамандары жалғызілік қарияны қамқорлыққа алды. Оған құжат рәсімдетті. Ол Қазақстан Республикасының азаматтығы жоқ куәлігі деп аталады. Мұндай санат Қазақстанда тұрақты тұрып жатқан шетел азаматтарына беріледі. Жұманазар Атажанов 1985 жылы Қарақалпақстаннан Қазақстанға қоныс аударады. Ол жұмыс іздеу мақсатында шекара асып Алматы облысының Ұзынағаш пен Бақанас ауылына барады. Азаматтың төлқұжаты болмағаннан кейін жапан далада мал бағады. Онда түрлі шаруа қожалықтарында ауыр жұмыс істейді. Кеңес одағы ыдырағаннан кейін Жұманазар ешбір құжат алмаған. Яғни Өзбекстан мемлекетінің заңы бойынша елден шекара асып, 2 жыл елге оралмаса азаматтықтан айырылады. Солай соңғы 39 жылда қария не Өзбекстан Республикасының, не Қазақстан мемлекетінің азаматтық базасында тіркелмеген. Салдарынан төлқұжат алу одан әрі қиындай түскен. Алайым деген сауалың бөлсін бұларға. Бізді өзіміздің Өзбекстанда бұндай қылмаған. Бермейім, келіп бұл жерге алдым. Рахмет, алайым деген сауалың бөлсін. Ешкі маған жардан берен жоқ. Кейін бұл жерге келдім мен жұмысқа. Бұл жерде жардан бердіңдер. Құдайым, бәріңізді алайым деген сауалыңызды бөлсін құдайым. Паспортымды біраз неше жыл күттім. Лекен маған ешкім паспорт қылып бермеген. Бұл жерге келіп мені маған берділер. Рахмет, ұлдайым. Алайым денсаулығыңызды берсін бәріңізді. Жұманазар Атажанов 2014 жылы Талдықорғандағы өмірлік қиын жағдайда қалған адамдарға арналған әлеуметтік бейімдеу орталығына орналасады. Мұнда үй жайы бірде бір төлқұжаты болмаған соң қызмет алушы ретінде тіркеледі. Тек 2021 жылдан бастап қызмет алушыны құжаттандыру жұмысы қолға алынады. 39 жыл өтіпті. Бұл кісі қарияға. 2023 жылы мен өзім еңбек демалысында Қарақалпақстан Республикасының Төрткүл қаласына жаңағы АКШ бөліміне бейімдеу орталықтың басшысының жолдамасын алып, сол жерге барып, бұл кісінің түбіртегін жаңағы туу туралы куәлігін түбіртегін, актовый запись дейміз, соның бәрін түгел алып келдім. Алып келген соң кейін бұл кісінің құжаты ары қаратай уже қозғала бастады. Жұмыстарды Ардақ Сейтінова заңгермен бастадық. Әрине бұл кісілер тарапынан үлкен жұмыстар атқарылды. Осы орталықпен осы волонтерсамен бәріміз осыны жетістік керек деп ойлаймын. Біздің тараптан жаңағы тоже органдарға да хат жібердік, қай жерге қолымыздан келгенше. Сонымен қатар осы атамыздың жаңағы паспортын алу кезінде жаңағы айыппұл төлеу керек болды. Соңғы тарапынан біз қаржылай көмек көрсеттік. Ол осы жалпы осы барлық көрсеткен көмектерге жаңағы біз демеушілерге, басқа азаматтарға шынайы алғысымызды білдіреміз. Орталық мамандары еріктілер мен қалқалауларының үш жақты жұмыс арқасында Жұманазар Атажановқа Қазақстан Республикасының азаматтығы жоқ куәлігі табысталды. Қария енді Қазақстан Республикасының қорғауында болмақ. Сонымен қатар ардагерге зейнетақы алу бойынша жұмыстар жүргізіледі. Содан кейін 68 жастағы зейнеткер Текелі қаласының Шапағат қарттар үйіне жолданылады. Елдана Серікбайқызы, Жайық Құрманбаев, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Жетісу облысында былғары доп 2024 сайысы басталды. Мектеп оқушылары арасында ұйымдастырылған турнирдің мақсаты футбол ойынын дамыту. Жас ұрпақтың салауатты өмір сүруге көзқарасын қалыптастыру. Жарыс тамыз айының соңына дейін жалғасады.
Кербулак ауданы Сарыөзөк кентинде облыстык Былгары доп 2024 футболдан жазгы аймактык чемпионат басталды. Бул жарыска 2 ауданнан барлыгы 12 команданын жас ала доп шеберлери катышты. Алгашкы оюнду Кербулак ауданынын командасы Панфилов ауданынын командасына карсы оюн өткүздү. Мындай сайыс өскүлүң урпактын шымыр болууна сеп дейди уюмдаштыруучулар. Жаз мезгилинде осы спорт түрлөрүмен футбол, волейбол, баскетболмен жасайтын болсак, алдагы убакта күрөш түрлөрүндө үлкөн осындай жумуштар аткарабыз деп отурбуз. Биздин осы артымызда өсүп жаткан спортчуларыбыз кур жүрмөө керек далада. Тек гана аудандык эмес, онун ичинде аулдук сельский окутуп, сонун ичиндеги аулдук жердеги балдарды өздөрүнүн командалары бар, сол мектептин окуучулары соларды. Олар да кеп катышып жатыр мисалы. Жасыл алаңда Кербулак пен Жаркент командалары ойынды алма-кезек шабуылдармен бастады. Панфилов ауданынын курамасы карсыласка караганда басымырак болду. Дегенмен бул сайыска эки жакта тыңгылыкты дайындалган. Жас аяк доп шеберлеринин сөзүнчө алаңдын кей тустары колайсыз болсо да ол оюнга эч әсер этпеди дейди. Өте кайф, жақсы, бірақ кедір-кедір. Қай жағы, қолан өзінде ма? Е. Ол қиын ба ойнаған кезде? Кен қиын. Бұлай әдемі қазу. Ойын өте жақсы өтіп отыр. Енді қай, иншалла, финалға шықтық. Енді алла етсе, бір алайын деп отырқ. Өзі тартысты ойын. Маған бұл спорт түрі ұнайды. Біз екі апта дайындалдық. Бұл жарысқа біз бәріміз өте қатты дайындалдық. Бұл жарысты бірінші орын аламыз деп ойлаймын. Айта кетсек, жарыс барлық аудандарда өтеді. 24-27 маусымда Сархан ауданының орталық стадионында өзге де командалар бақтарын сынайды. Ал сүрінбей ақтық сынға жеткен құрамалар облыс орталығында чемпион атағы үшін таласатын болады. Еркебұлан Жақыбай, Жеңіс Әбдірешев, Жетісу телеарнасы. Бүгінше осы құлықпен құлақ салған ағайынға рахмет. Киеміз ел, құтымыз жер, ұлықтар ұрпағаман болсын. Сенді де жүздескенше.